Қайырлы күн, қадірменді білім іздеу үшін талапкерлер. Бүгін сіздермен бірге мен Баймұрат Анарбекұлы, яғни марафон химия бір күн плюс бір балл айдарымен мынандай бір есеп келіп түскен екен. Осы есепті сіздермен бірге шығарып тастайық. Яғни калий гидроксидінің 10% ерітіндісінің тығыздығы берілген екен, плюс 240 миллилитрді арқылы күріттің 16 грамы жанғанда дейді. Соны ескеру керек. 16 грамы жанған түзілген дейді. 16 gram күкірттің 16 грамы жанғанда түзілген күкірт 4 оксид жібергенде тұз түзілді. Түзілген тұздың түрін дейді. Және массасын қандай тұз түзілу керек екенін біз әлі білмейміз. Бірінші несін қай жерден бастаймыз бірінші бұл есепті? Бірінші бастаймыз мына жерден. Бірінші күкіртті жағып аламыз, иә? Бірінші күкірт жағуға күкірт қосылған O2 нәтижесінде SO2. Мына күкірттің 4 оксиді. Осының массасын табалық. X аслында бізде 64. Намыз бар екен бізде 16 грамм екен. Асты 32. X тең болады. Қанша? Яғни 16-ны көбейтеміз 64-ке бөлеміз 32. Мына мен мынаны қысқарсам 2-ден 1 64 тұрғанда 32 грамм. Күкірттің массасы 32 грамм екен, не? Күкірт 4 оксидінің массасы. Енді бізге қараңыздар. Біз мына пайыз бар, көлем бар, сосын тығыздық бар. Ол біз не істейміз бұл жерде енді? Бұл жерде біз калий гидроксидінің массасын табамыз. Масса калий OH табу үшін не істейміз? Яғни көлем көбейтілген тығыздық көбейтілген омега бөлінген 100% деген форма, осы формулаға саламыз енді. Енді бізде көлем бар 240 миллилитр. Көбейтеміз тығыздығымыз 1.076 көбейтеміз 10%-ға. Бөлеміз қаншаға? 100-ге. Сонда тең қанша болады екен? 240 көбейту 1.076 көбейту 10 бөлу 100-ге. 25-те 824 грамм. Яғни бұл калий оштың массасы. Енді реакция, енді калий гидроксидіне калий ошқа қосамыз SO2. Қандай тұз түзілетінін білмейміз енді. Бұлардың зат мөлшерін таба алайық енді. Яғни мынаның шекесіне қоямыз 25-те 824-ті. Мынаның массасы бізде 32 грамм, мына 64 грамм, мына бізде 56 грамм. Мю бір табамыз. Яғни 28-де 25-те 824-ті бөлеміз 56-ға. Бөлеміз 56-ға. 0.46. 0.46 жуықтасақ 0.5-те болсақ болды. Екінші. Мю 2 табамыз. Мю 2 табу үшін бізге 32-ні бөлеміз 64-ке. 32 деген мына жерден шықты. Яғни бұл зат мөлшерінің 0.15 моль екен. Зат мөлшерлері бірдей. Бұлардың зат мөлшерлері бірдей. Бір жуықтаған кезде 0.15, 0.15. Яғни бұлардың қатынастары, зат мөлшерлерінің қатынастары бірдей бір. Сонда ескеруіміз керек бұл нәрсені. Сонда мынаның алдына қойылатын коэффициент бір болса, мынаның кінде бір болу керек деген сөз. Сонда түзілетін тұзымыз калий HSO300 деген. Яғни қышқылдық тұз түзілу керек екен. Бұның массасы X белгісіз, мынаның массасы бізде 48, 48 қосылған 32 қосылған 24. 48 ғой, 24 емес екен. 40 қой, 120 болады екен. Мына массасы 120 болады екен. Енді зат мөлшерлері бірдей, массасын табу үшін не істейміз? Зат мөлшерін көбейтеміз моляр массаға. Зат мөлшерлері бірдей екен, 0.15. 0.15 көбейтеміз 120-ға. Оның жартысы 60 грамм. Сонда 60 грамм плюс мына тұзымыз бізде қышқылдық тұз. Қышқылдық тұз екен. Сонда түзілген тұзымыз қандай тұз екен? Қышқылдық тұз екен. Түсінікті ғой. Сонда бізде А деген жауап бұл жерде дұрыс болады екен. Егер қандай да есептеріңіз болса, жазыңыздар. WhatsApp'a, комментарияға жазыңыздар осы видеоның астына.
Biz sizlerge, sizlerin esepleriniz de mindetti türde şıkarıp beruge arkaşan dayımız. Sonda bugün osu men tamamdadık. Allah'ın kalau men bizde marafon 2 басталып кетти кеше, енді марафон 3 басталады. Марафон 3 бізде 14-ші мамыр күні болады. Яғни 40 балға 36 қадам деп. Бұл жерде сіздер күнде 2 бір күнде 2 сабақ оқисыздар. Плюс бізде ертең, алғы, яғни ертең дегеніміз қашан? 12-ші мамыр күні химиядан 16-ші марафон басталады. Егер оған жазылам десеңіздер, onda biz sizlerle kütüyümüz. Bizim bu videonun aslında nomerlerini kaldırınızlar. Özünüz biliminiz en mıhtı mugallerden təlim tərbiye alam deseğinizdir. Onda bizden topa qosulunuzlar. Sebebi bizden topta kazır 400'den ırsa oğuşlar bizden topu tanıdı. Bir aydın, bir jarım aydın içinde. Al onda sabı oğuzlar. Suraqtarınız bolsa, mindet türde koyuğunuzlar. Jaksı mı?